Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер? Бүгінгі қонағымыз Әшке Ерген. Алдымен қонағымызды қысқаша таныстырып өтейін. Әшке Ерген ағамыз PhD докторы, геотехникалық инженер және KGS Астана жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің құрылыс менеджері. Елімізге Монғолиядан тәуелсіздігіміздің бірінші 10 жылдығында, яғни 1992 жылы көшіп келген. Қазір ол 4 балалы отбасының отағасы. Біздің қонақтарымыздың ішінде Әшке Ерген аға ең ерте көшіп келген қандастардың бірі. Сондықтан бүгінгі сұхбатта қандастар туралы ақпарат көп болады. Ендеше сұхбатымызды бастай берейік. Ерген аға, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Бізге уақытыңызды бөліп, бізге сұхбат беруге келгеніңізге алғыс білдіреміз. Онда әңгімемізді бастай берейік. Сіз елімізге енді тәуелсіздік алған кездері 1992 жылы көшіп келдіңіз. Монғолиядан келіп Ақмола облысында қоныстандыңыздар. Сол кезде сіз 14 жастасыз. Біз көбінесе 2000 жылдар, 2010 жылдардағы қандастардың әңгімесін естиміз. Алайда 90 жылдары еліміз енді тәуелсіздік алған кездегі жағдайды көп біле бермейміз. Сол кездегі көші-қон туралы, сол кездегі жалпы жағдай туралы әңгіме айта аласыз ба? Иә, жаңа сіз айтып өттіңіз ғой, 1992 жылы Монғолиядан көшіп келдіңіз деп, 14 жасыңызда. Иә, солай. Біз 1992 жылы еліміз жаңадан тәуелсіздік алған кезде көшіп келдік. Біз енді Монғолия дегенде бір осы Сарыарқаның кең жазығы сияқты емес, Монғолия дегеніміз бір таулы өлке екенін барлығын білеміз. Енді ең бірінші сезім, біз осы Сарыарқаға көшіп келгенде, мен өз басымдағы сезімді айтайын, бір кең далаға, бір ен далаға келіп тастап кеткендей сондай бір сезім болды. Бір өзің Сарыарқаның кең жазығын көресің де тоқтай алмайсың андай. О жақта жүргенде енді бір не бар ғой, болжам бар ғой, мына таудың артында мына ауыл бар деген сияқты, мына жер бар, мына ел бар деген сияқты, сондай бір айдалада қалғандай сезім болды. Және де 1992 жыл дегеніміз енді тәуелсіздіктің алғанынан кейінгі бір ғана жыл. Ол кезде жалпы жергілікті халық болсын, әркім әлі тәуелсіздікті әлі сезіне бермеген кез болатын. Біз келген кезде айналымда жаңағы валютамыз рубль болды. Сол жақта мектепте Монғолияда оқып жүрген кезде бізде шет тілі деген тіл болған. Ол шет тіліміз біздің орыс тілі болатын. Орыс тілінде, орыс тілі оқулықтарында бізге оқытатын андай бір Совет үкіметінің бір ауылдары, жаңағы совхоздары, колхоздарын көрсететін. Сол келген кезде тура сол суретті көзімізге тірідей көрдік. Совхоз болды, ол кезде колхоз болды, базалар болды, базалар толған мал, сиыр, қой деген сияқты барлығы толы сондай ағаларымыз сондай келіп, көбі жоғары оқыған ағаларымыз келіп сол мал бағуға кіріскен әлі есімде, жеңгелеріміз сауыншы болып бастаған әлі есімде. Сөйтіп бір жылдан кейін 93 жылы теңгеміз айналымға кірді. Сол кезде бір сезінгенбіз, тәуелсіздік ел болғанымызды, өзіміздің жеке теңгеміз бар екенін, сондай бір тәуелсіздікті сезініп, сондай кездер болды енді. Біздегі сол тәуелсіздіктің алғашқы жылдарының сезімі сондай еді. Пандемияға дейін қандастардың өз туған жеріне жиі барып тұруға мүмкіндіктері көп болды. Қазір де сол жақтағы туысқандарымен видео қоңырау арқылы немесе басқа да жолдармен хабарласа алады. Бірақ сіздердің замандарыңызда ондай болған жоқ қой, транспортта, интернетте қазіргідей қолайлы болған жоқ. Сол кезде туысқандарыңызбен қалай байланыста болдыңыздар? Пандемиядан бұрын 2016 жылы мен сол 92 жылы келгеннен кейін 26 жылдан кейін барған екем. Ол кезде де мынау мектеп бітіргенім 20 жылдығы шақырып сонда барғанмын. Сол кезде барған кезде сол жақтағы сыныптастарымды көрдім, туған туысқандарымды көрдім, елді, жерді көрдім. Сол ең бір қызығы сол жақтағы сыныптастарымның барлығы мені ұмытып қалған, есімде де жоқ.
сұрасам мен танимын, олар мені танымайды. Өйткені мен көптің ішінен шыққанмын да, көптің ішінен шыққанмын. Менде сағыныш сезім қалып қойған, сондықтан мен ұмытпаймын оларды. Содан қайтадан танысып, олар мен білісіп, бұрынғы оқыған мектебімді көріп, өскен жерлерімді көріп, сол кезде әлі есімде ауылыма барған кезде сол бір кішкентай кезімізде біз бір тастың жанынан жүгіріп жүрсек, тас біздің мына жерімізден келсе, әлгі тас біздің мына жерімізден келіп қалған. Бір андай бір сезім бар да, бір мен үлкен болып өсіп кеткен сияқтымын. Барлығы кішкентай болып қалған сияқты, сондай бір сезім болды. Одан кейін пандемия басталды, жаңағы шекаралар жабылды. Заманның, интернеттің, жаңағы ақпараттың, алмасудың ешқандай бір несі дамыған соншалықты. Одан кейін сезіміміз сол кездегі 2016 жылды жаңарды ғой. Содан кейін пандемиядан кейін жаңағы онлайн, интернет, видео байланыс арқылы сөйлестік. Ешқандай бір не болған жоқ, сағыныш әлі бастала берген жоқ. Біз енді балалық шағымыз көбінде осы жақта өткіздік қой. Сондықтан осы жаққа енді әке-шешеміз бізді ел боламыз, жер боламыз, осы жердің халқы боласың деп әкелгеннен кейін, енді әлі пандемиядан кейін ондай бір сағыныш бастала қойған жоқ. Неліктен 20 жыл бойы өз сол Моңғолияға, ауылыңызға қайтып бармадыңыз? Себебі жаңа сіз басында айтып кеттіңіз ғой, бала кезіңізде көшіп келдіңіз деп. Біз бала кезімізде ата-анамызбен, туған туыстарымызбен, ағаларыммен, апаларыммен, әпекелеріммен бәріміз бірге көшіп келгенбіз. Сондықтан енді адам барғаннан кейін ағасына, не болмаса інісіне, не болмаса әкесі, шешесі артта қалғанда барады ғой. Бізде ондай мұқтаждық болмады. Сондықтан 25 жасыма дейін университет оқыдым. Одан кейін ары қарай докторантура оқыдым. Одан үйлендім деген сияқты, сондай бір қол тимейтін, сондай бір уақыттар болды да, сондай мұқтаж болмады. Содан бір ояндық қой, осындай жерден келіп едік қой, бір барып келейік, көріп келейік деген сондай сезіммен 2016 жылы сондай бір сезіммен барғанбыз. Сіз көшіп келгеннен кейін жалпы білімді Астана қазақ-түрік лицейінде жалғастырыпсыз. Және сол мектептің алғашқы түлектерінің бірісіз. Мектепті 20 жасыңызда бітіріпсіз. Бұны айтудағы себебіміз қазір де қандас жастардың арасында жасы ең үлкен түлек болып мектеп бітіретіндер бар. Оның себебіне үңілсек, олар Қазақстан білім жүйесіне үлгеру, бейімделу мақсатында бір тіпті 2 сынып шегінеді. Сіздің де оқуыңыздың ұзаруының себебі осы ма? Жоқ, ондай себеп болған жоқ. Мен керісінше осында көшіп келген кезде мен 6 сынып бітіріп көшіп келдім. Ол кезде біз ол жақта оқып жүрген кезде бізде мектеп бітіру 10 сыныптан болатын. Ал бұл жаққа көшіп келгенде 11 сынып. Сосын керісінше бізді бір сынып аттатты. Бір сынып аттатып, мен 8 сыныптан бастадым бұл жаққа оқуды. 8 сыныптан осы қазіргі ол кезде Ақмола болатын, Ақмола қаласы 4-ші Жамбыл Жабаев атындағы мектепке келіп оқу бастағанбыз 8 сыныптан 10 сыныпқа дейін. Сол мектепте оқып жүрген кезде, бір жаңадан ашылған қазақ-түрік лицейі деген мектеп ашылатын болды. Сондай бір жақсы бір жарнама жасалды да. Жаңағы ағылшын тілі, түрік тілі үйретеді, жаңағы математика, физика деген сабақтар, химия деген сабақтар ағылшын тілінде жүргізіледі. Сондай бір сол кездегі бір білімге деген құштарлығымыз ба, сол мектепте оқығым келді де. Сондай бір өзімнің де, мысалы үшін менің ағаларым көбі жоғарғы оқу орнын бітірген, әсіресе инженерлік мамандықтарды бітірген. Ол кездегі ең үлкен жаңағы мектеп жоғарғы оқу орны Москвада оқу, Совет үкіметінде оқу болатын. Андай бір суреттері бар болатын, үйде әкеп қойып қоятын.
жаңағы қызыл алаңда түскен суреттері, соған қарап армандайтынмын. Мен де осындай осы қызыл алаңға суретке түссем ғой, мен де оқысам ғой. Сол арман ба, сол енді ары қарай осы мектепте оқысам, ағылшын тілін білсем, ел жер көретін шығармын деген сондай бір балалық арманмен 10-шы сынып оқып жүріп, Қазақ түрік лицейінің 8-ші сыныпына кері шегініп барғанмын. Сөйтіп 20 жасымда, мен 1998 жылы, 78 жылы тусам, 98 жылы мен 20 жасымда былайша айтқанда орта мектепті, орта білімді бітіргенмін. Алғашқы түлектердің бірі ретінде Қазақ түрік лицейіндегі оқу тәжірибеңіз туралы айта кете аласыз ба? Алғашқы түлек ретінде бізде енді алғашқы ашылған мектеп болғандықтан біз сол осы Ақмола Қазақ түрік лицейі деп аталды ғой. Сол қазіргі мынау 25-ші 9-шы автобустардың соңғы аялдамасында мынау психикалық больница дейміз ғой. Соның жанында болған бізде. Сондай бір 2 қабатты мектептің қасында, мектептің ғимаратында бастағанбыз. Ол кезде енді қалай айтсам, бізге андай жатақхана режимі, сосын жаңағы бізге сабақтан кейін андай сабақ оқу, сабаққа дайындалу, үй тапсырмасын орындау бізде этюд деп аталатын. Сондайларды біз алғаш рет көрдік. Сосын мектептегі жаңағы жөндеу жұмыстары, сол жөндеу жұмыстарының көбінде осы Ақмола өңірінің қабылданған балалардың ата-аналары соның жөндеу жұмыстарын жүргізген болатын. Сондай бір естелікпен еске қалыпты. Сосын анау сол жақтан келген түрік ағайлар, сол жерде мұғалімдер, сосын тағы тәрбиешілер, солардың барлығы қыс оқу жылы уақытында солай тәрбиеші мұғалім болса, каникул уақытында сол мектептің құрылыс жұмыстарымен, жөндеу жұмыстарымен айналысып, сол құрылысшы ретінде бізге бір сондай бір не қалыпты, қалай айтсам енді. Сондай жұмыс істеп жүретінде, солдар ғана есіме қалыпты енді алғашқы түлек ретінде. Басқа енді ең бірінші бұл тәжірибе ылғи да барлығы ұлдар ғой. Бұрын біз мектепте қыздарменен аралас оқысақ, бұл жерде ылғи да ұлдар, ол да бір қызық болатын арамызда. Арамыздағы сондай бір ойындар, бір жатақханада барлығымыз жаңағы байдың баласы, кедейдің баласы деп ешқандай айырмашылық жоқ. Сондай бір-бірімізбенен сондай бір бауырмаластық болып өстік. Қазірге дейін барлығымыз бір-бірімізбен араласып, құраласып, әлі күнге дейін бір-біріміздің сондай бір қатынасымыз, сондай бір тәрбиеден кейін әлі ажыраған жоқ. Бір-бірімізді әлі күнге дейін білеміз, кім қайда жүр деген сияқты. Сіз 1998 жылы Еуразиялық ұлттық университетіне өндірістік және азаматтық құрылыс технологиясы мамандығына оқуға түсіпсіз. Дегенмен де сіз осы мамандыққа қатты қызыға қоймаған сияқтысыз. Неге ұнамады? Ондай жағдайлар болған. Өйткені біз оқыған кезде қазір андай не ғой, андай балалардың андай профориентация дейміз ба, сондай бір нелер бар да, бір мүмкіндіктер бар да. Біздің кезімізде ондай жаңағы профориентацияны бағалап беру деген сияқты мүмкіндіктер жоқ болатын. Біз неге түсетінімізді білмей, біресе ананы ойланып, біресе мұны ойланып жүрген кезде, ол кезде андай мода дейміз ба, адамдардың барлығы анау экономикалық мамандарды қызығатын,
кедендік, халықаралық қатынас деген сияқты сондай мамандықтарға, құқық деген сияқты мамандықтарға қызығатын. Біздің де қызығымыз сол болды да, өйткені бізге ешкім анықтап берген жоқ. Сосын біресе анау боламыз, біресе мынау боламыз деп жүрген кезде ең соңында апарып құжатымызды тапсырдық қой. Ол кезде біз 98 жылы түскен кезде бұрынғыдай осы кезгідей жаңағы грант, кредит деген мәселе болған жоқ. Тек қана бюджетке беріледі бір 20 орын. Соған іліксең іліктің, ілікпесең ары қарай төлеммен оқитынсың. Сосын мен ең бірінші тапсырған мамандығым әлі есімде экономикалық факультеттің қаржы және несие мамандығы болатын. Ол жерде емтихан математикадан болды, физикадан меніңше болды. Математикадан, физикадан болды ау деймін. Математикадан болды, негізгі сабақ математикадан болды. Содан андай марқұм қайтыс болды. Бұрынғы сол Евразия ұлттық университетін, қазір сол кезде Евразия мемлекеттік университеті болды. Соның ректоры Амангелді Құсайынов деген марқұм ағамыз андай зачисление дейді ғой, мектепке жаңағы студенттерді қабылдау науқанында бізге мен көріндім ана жерде 20-шы айттым ғой, жаңа жоғарыда айтып өттім, 20 бюджеттік орынға сыймағандықтан менімен бірге ағам еріп барған болатын. Ол кісі де жаңағы менің осындай інім бар еді, осындай немен түсе алмай қалды дегенде бізде керісінше құрылыс мамандығында ол кезде таңдаулар өте аз болатын. Қарағанда где-то 2-3 адам ба сондай құрылыс мамандығын таңдаған, олар түскен. Ар жағында 17 орын ба, 18 орын ба бос тұр. Ол міне жерде міне сендердің емтихандарыңа келіп тұр, келіп мына құрылыс мамандығын оқыңдар деп Құдай айдап солай бір құрылысқа түскенбіз. Сонда бірінші, екінші курсқа дейін андай бізде бір құрылыс деген андай сезім бар ғой, бір батпақ, жаңағы кірпіш, шаң, сондай сезім болатын да бізде, енді білмедік қой. Екінші курстан кейін 98-2000 жылдары Астанамыз көшіп келді. 98 жылда осында қарадық, құрылыстық мамандыққа сұраныс көбейе бастады. Бізде де сезіне бастадық. Сезініп, соны одан екінші сынып курстан бастап оқи бастадық. Жаңағы қарап жүргенімізді қалай айтсақ, оқуына дұрыс қарамай жүредік. Енді қарап соны оқи бастадық. Екінші курстан кейін. Содан үшінші, төртінші курста оқу жүрген кезде андай бір конкурс болды. Германияға бір студент оқу тәжірибесімен, практикалық тәжірибемен Германияға, Франкфурт қаласына тәжірибеге барады деген. Сол конкурста мені шешті. Сосын сол Германияға барып, 4-ші курста оқу тәжірибемді өткізгенім әлі есімде. Енді қайткен күнде біздің жаңағы қазақ-түрік лицейінде бізге берген білім енді басқалардан қарағанда жоғары болды. Оны өзіңде сезінесің, басқасы да сезінетін. Сол университетті жақсы бітірдік солай. Енді жан-жағымызға қарасақ, құрылыс мамандығы сұраныс деген жоғары. Университетті бітірдік те сол мамандық бойынша жұмыс бастадық. Өзіміздің бұрынғы замандастарымыз, құрдастарымыз бізбен бірге оқыған, экономика факультетінде оқытқан, құқық факультетінде оқыған, халықаралық қатынас дейміз бе, неше түрлі гуманитарлық мамандағы құрдастарымыз қарасақ, барлығы құрылысқа келгенде. Ол кезде түрік компаниялары жұмыстап бастады. Көбі сол қазақ-түрік лицейінде оқығандықтан қазақ-түрік лицейіндіктен түрік тілін біледі. Көбінде сол аудармашы, сондай көмекші мамандықтарынан бастады. Солай.
сөйтіп андай бір бұрынғы құрдастарым сол барлығы құрылысқа кеткен бір қызық болған, сондай бір алдында құрылысты таңдамаған құрдастарым барлығы құрылысқа келген солай. Осыған дейін жаңа Германияда тәжірибе алуға мүмкіндік алдым дедіңіз. Сол туралы біздің көрермендерімізге көбірек айта аласыз ба? Иә, Германияда 3 ай жаңағы практикалық тәжірибемді өткіздім. Әрине, Германияға барған кезде көп нәрсе бізге қарағанда салыстырмалы түрде өте жоғары дәрежеде ғой. Оның бәрі көзімізді ашты. Андай бір оқуға деген, білімге деген құштарлығымызды ашты. Неміс халқының андай бір өте бір ұқыптылығы, жұмысты сондай бір ұқыпты жоғары дәрежеде істейтіндігі барлығы біз кішкентай болса да сол 3 айда бізге біраз көзімізді ашты. Сосын келе салып осы өңіріміздегі Арқа Ажары деген газетке сұхбат бердім. Сол кезде немістердің ұқыптылығы туралы. Ол сол газетке берген сол сұхбатым әлі былай нетіп қойғам, әлі сақтап қойғам, газеттен жыртып алып. Содан ол тәжірибе олар ары қарай арта берді ғой. Одан кейін университеттен кейін айттым ғой, және 2005 жылы докторантураға түстім. 2008 жылға дейін сол аралықта шетелдік тәжірибемен Японияға бардым. Арасында халықаралық конференциялар болды. Сосын Тайванда болды, сосын Гонконгта болды. Тағы есімде жоқ. Көптеген елдерде сондай халықаралық конференцияларға қатыстық. Сосын жаңағы шетелдік тәжірибе бойынша докторантурада оқып жүрген кезде менің шетелдік жетекшім Жапонияның Токио университетінің профессоры Тадацугу Танака болды. Ол өзінің сол білім ордасында сондай бізді тәжірибе алуға шақырды. Өзі жеке басым сол жерден барып тәжірибе алдым. Біздің енді менің өзім таңдаған салам геотехника саласы, жаңа топырақтар, негіздіктер болғандықтан сол жерде үлкен тәжірибеден өттік. Топырақтарды сынадық, топырақтардың жаңағы құрылыстық қасиеттерін анықтадық. Енді негізі қарап отырсақ, мынау салынып жатқан үлкен құрылыстарды салу үшін үлкен бір салмақты жерге қою үшін ол салмақты көтере ме, көтермей ме деген топырақтардың қызметі ғой. Сондықтан топырақтарды игердік, құрылыстық қасиеттерін, көптеген лабораториялық тәжірибелер жасадық. Сол кезде анау жапондардың андай бір тәжірибесі бойынша маған бір айтқаны бар. Сіз дейді 2 аптадан кейін тәжірибе болады, сізде лабораториялық топырақтың жаңағы қасиеттерін анықтайсыз. Мен анықтайсыз деген соң, менің түсінігім бойынша біздің түсінік бойынша алдыменен бізге жаңағы оқытушы көрсетеді, сосын барып біз істейміз. Оларда керісінше екен, оларда олай емес. Барсам айтады, топырақ анау, жаңағы аппарат анау, бастаңыз жұмысыңыз дейді. Мен ешқандай дайындық жоқ, барғам, сонда бір масқара болып, содан қайтадан ол жерде тоқтатып, жаңағы тәжірибелік жұмысты баған бір апта беріңіз деп Токио университетінің кітапханасында, ол кезде енді 2000 жылдары, 2006 жылдар ма, ондай интернеттен де көп нәрсе таба алмайсың, барлығын кітапханадан. Кітапханалардың сондай байлығы соншалық, бүкіл нәрселер тауып алатынсың. Сол жерде сол кітапханадан тауып алып, барлығын 2 аптадан кейін мен топырақтың қасиеттерін анықтағам, жаңағы топырақтың ішкі ленес күші дейді, ішкі жаңағы үйкеліс бұрышы дейді, сондай бір қасиеттерін анықтап беріп, сондай бір зачет алған есімде. Сол. Университет бітіргеннен соң білім беру және өндіріс салаларында көп жұмыс атқарыпсыз.
Евразиялық ұлттық университетінде білім беруден бөлек Астана және басқа қалаларында көп тәжірибе жинап, жұмыс атқарыпсыз. Неліктен екі бағытта бірдей дамуды шештіңіз? Мен 2005 жылы докторантураға түсіп, 2008 жылы докторантураны аяқтап, қорғап, сол докторантурада оқып жүрген кезде де құрылыс өндіріс саласында жұмыс істедім. Тәжірибе бойынша, жаңа командировкалық не бойынша, жолдамалар бойынша, әсіресе мынау еліміздің батысындағы мұнай газ саласында салып жатқан зауыттар, сол жерге барып үлесімді қостым, көптеген сынақтар жүргіздік. Енді негізі өндірісте менің ең негізгі салам, жаңағы басында айтып өттім ғой, геотехникалық саласы, соның ішінде негіздіктер, қадалық іргетастар, сол бойынша өзімді дағдыланғандықтан сол жақтағы үлкен сынақтарға қатыстым. Жаңағы бір құрылыстың астында қабылданатын қадалық іргетастың қадасын таңдау үшін оны бірінші сынау керек. Сол сынақтарды өткіздік. Анау болашақ мұнай газ зауыты қазіргі Атыраудың жанындағы, сол жердің соның құрылысына қатыстым. Қарауатан деген жерде, басқа да батыстағы көптеген жерлерде, теңізде сондай сынақтарда өткіздік. Сосын 2009-дан 2014 жылдары университетте сабақ бердім студенттерге. Университетте сабақ бере жүріпте сол өндіріс саласына командировкалық жолдамамен барып тұрдым. Студенттерге бөлісіп, келген тәжірибемді барынша сол студенттермен бөлісуге, соларды қызықтатуға тырыстым. Содан ары қарай университетте сабақ беріп жүрген кезде сол университеттің қоғамдық көптеген жұмыстарына қатыстық. Жаңағы ең бірінші ал дегенде анау студенттердің тәжірибесі не жіберу мәселесін кафедраның қарадым. Студенттерді тәжірибеге жібердік. Тәжірибе саласын кафедраның тәжірибе бойынша қоғамдық жұмысын басқардық. Барлық сол тәжірибе, сол жасап жатқан бүкіл еңбек, сол бізде өзімді көптеген қызықтаушылықтарға, сондай бір екі саланы таңдағаным мен үшін, екі саланы таңдағаным мен үшін, жаңа сіздер айтқан теория мен практиканы өте оңай болды маған. Өйткені мен бірінші теорияны таңдап, сонымен жүрсем, мені көптеген құрылыстағы тәжірибелік саласын білмеуші едім. Ол маған мен үшін керісінше өте оңайлық туғызды. Студенттерге бірдемен түсіндіруге, көптеген студенттер сұрайды, мынау не құрылыста, өндірісте. Сол кезде маған оларға жауап беру үшін, оларға түсіндіру үшін, тереңдете түсіндіру үшін ол өте маған оңай болды. Екі сала сондай маған қиындық тудырған жоқ, керісінше маған өте оңайлық тудырды. Қазір STEM, яғни ғылым, технология, инженерия және математика бағытында білімге ынталандыру тенденциясын байқай аламыз. Дегенмен көптеген жастар, әсіресе қыздар бұл саладан кетіп жатады. Осының астарында далалық жұмыстың қатал жағдайы, бұл жұмыстың әйелдерге арналмағандығы және де отбасылы әйелдерге бұл жұмыстың көптеген қиыншылықтар тудыруы деген сияқты себептер жатады. Осы мәселені гендерлік тұрғыдан қарастырсақ, сіздің тәжірибеңіз бойынша жас келіншектерге, жас әйелдерге бұл салада карьера құру мүмкіндіктері бар ма? Ол сұрағыңызға байланысты, енді білім дегеніміз енді ешкімнің меншігі емес қой. Ұлға да, қызға да ортақ нәрсе, білім деген бүкіл әлемге, бүкіл елге, жұртқа ортақ нәрсе.
Сондықтан құрылыс саласының таңдаған ұл-қыздарда оны құрылыс саласын таңдаған ұл-қыздарға енді бірінші қыздар мәселесі, қалай айтсам, көптеген тәжірибеде, біздегі тәжірибеде қыздардың енді отбасылық мәселесі бойынша көптеген қиындықтар туындатып жатады. Сондықтан екінші мәселе бар, құрылыс саласы далалық жұмыстар көп болады. Ең бірінші жаңағы қаданың қағылуынан бастап, тіпті қазаншұқырдың қазуынан бастап, соның басында жүру қыз балалар үшін өте қиын болады, әрине. Сондықтан енді құрылыстың тек қана бір құрылыс басында жүру несі бар, жаңағы саласы бар. Сосын бізде университетте сабақ беріп жүрген кезде екі сала болды ғой. Бірінші РПЗС деді, жаңағы есептеу саласы. Сосын технология саласы, жаңағы құрылыста өндіріс саласы. Сондықтан қыздарға көбінде сол есептеп саласын таңдаған дұрыс болатын шығар, жаңағы құрылыс материалдың жобалау саласын таңдаған дұрыс болатын шығар деп солай ойлаймын. Ал технологиялық сыртта далалық жұмыстарға қыздарға әрине қиын болады, енді қыз деген нәзік қой. Сондықтан таңдауды негізі басынан дұрыстап таңдаған дұрыс болады деп ойлаймын. Біз осыған дейін сіздің оқу және жұмыс тәжірибеңіз туралы талқыладық. Ал енді сіздің басқа да тақырыптарға қатысты көзқарасыңызды білсек деп едік. Бұл жерде миграция тақырыбына қайта оралсақ. 30 жыл артқа тастап, сол кезге қарасаңыз, көші-қонның 14 жастағы сізге үлкен әсері болды ма? Мен қазір ойлаймын, егерде мен о жақтан көшіп келмеген болсам, қалай болады деген мәселелер сияқты көптеген ойлайды. Мен негізі еліміз Қазақстанның тәуелсіздік алғаны біз үшін үлкен бір мүмкіндік болды. Шеттегі қазақтардың көшіп келуіне. Осы көшіп келгеніме өте қатты қуанамын негізі. Мүмкін көшіп келмесем, мұндай бір мүмкіндіктер мүмкін болмайтын шығар деген сияқты. Көшіп келгеніме ешқандай өкінбеймін, керісінше өте қуанамын. 14 жасымда көшіп келіп, міне бүгін осы 40 жасыма дейін осындай өте елімізде, өзіміздің атамекенімізде, қазақ елінде оқып, ер жетіп, білім алып, еңбек етіп жатырмыз, бала шаға тәрбиелеп жатырмыз. Сондықтан бұдан асқан үлкен бақыт жоқ. Көшіп келгеніме мен ешқандай өкінбеймін, өте қуаныштымын. Және де артта қалған басқа да туыстарыма, және де өзіміздің қандастарымыз қалған соларға да көшіп келіп, қазақ еліміздің демографиялық үлесін арттырып, осы елге келіп қызмет етсін деген тілегім бар. Еліміз тәуелсіздік алғаннан бері осы жерде тұрып жатырсыз. 30 жылдың ішінде қандастарға деген адамдардың көзқарасы өзгерген байқаған боларсыз. Жеке бақылауларыңызға сүйене отыра, өзіңіздің осы жағдайға қатысты ойларыңызды айта аласыз ба? Мен өзім 14 жасынан көшіп келдім ғой енді. Біз көшіп келген кезде ауылға көшіп келдік. Сол кезде арнайы келісім шарт бойынша міне ана жақтан шыққанда осындай ауылға баратынымызды білдік. Осындай ауылда өмір сүретінімізді барлығын бізге сол жерде үгіттеп, насихаттап айтып көшіп келген едік. Сондықтан ауылдың адамдарымен аралас, сондай қоян қолтық өмір сүрдік. Ешқандай бір мен үшін андай бір қиындық туындаған жоқ. Яғни осы жергілікті халықпенен сонау 90-шы жылдардың қиындығымен бірге өстік. Кризистің барлығын бірге көрдік, тәуелсіздіктің күндерін бірге көрдік. Сондықтан мен үшін ешқандай бір қиындық туындаған жоқ. Енді
қазір көшіп келген, жалпы көштің келгеніне 91 жылдан бастап міне 30 жыл болды ғой. Одан бері сол кезде туған бала 30-ға келді деген сөз. Көбі осы жердің халқы болып араласып кеткендіктен ондай бір қазір байқамайсың ондай бір қиындықты. Көбі керісінше көптеген жетістіктерге жетіп, тіпті кімнің көптеген жетістіктерге жеткен адамдардың соңынан біліп жатасың, жаңағы сондай қандас екенін, керісінше өзіңнің жерлесің екенін біліп жатасың. Сондықтан ондай бір көші-қонның қиындығы басқаларға да қатты болды деп, мені жаңағы қиын болды деп есептемеймін. Шетелдегі қазақ жастарының арасында Қазақстанда білім жоқ деген әңгіме айтылады. Сол үшін де олар Қазақстанға келіп білім алғысы келмейді. Сіз көп елде білім алдыңыз, тәжірибе қорыттыңыз. Қазақстан білім беру жүйесіне қандай баға берер едіңіз? Мен тағы да айтамын, білім, ғылым ол ешкімнің меншігі емес. Әркімнің өзінің талабына байланысты, әркімнің өзінің бір жігеріне байланысты білім, ғылым сонымен бағаланады. Қазақстандағы білім нашар, басқа жердегі білім жақсы дегенге мен келіспеймін оған. Сіз Моңғолиядан келген қазақ қызына үйлендіңіз. Қазіргі кезде тұңғышыңыз 18-де, кенжеңіз 4 жаста. Олар этникалық қазақтар құрған отбасында туып өсті. Осының балаларыңызға қандай да бір әсері болды ма? Жоқ, ешқандай әсері болған жоқ. Олар өздерін жаңағы бір қандас этникалық қазақ менің әкем, анам деп ойламайды. Өйткені осы еліміздің осындай тәуелсіздігінің арқасында достары бар, өздерінің соларменен аралас-құралас өмір сүріп жатыр. Мен ешқандай ондай бір бөлекшілдікті осындай бір сезіп көріп тұрған жоқпын. Біз сұхбаттың соңында бағдарламамыздың миссиясы ретінде әр қонағымызға дәстүрлі сұрақ қоямыз. Сіз өз отбасыңыздың шежіресін білесіз бе? Енді көптеген жағдайда Астана деген, Нұрсұлтан деген бір үлкен жан-жақтан келген қандастардың ба, не болмаса оңтүстіктен, солтүстіктен, батыстан, шығыстан келген адамдардың ең көбі орналасқан, шоғырланған жері ғой. Көбінде қазір адамдардың арасында мұндай сұрақ бар. Сен қай жақтансың деген сұрақ туындайды. Сол кезде мен айтам, мен жергілікті халықпын деймін. Өйткені мен 1992 жылдан бастап осы Астана, бұрын Целиноград болды, одан Ақмола болды, содан кейін Астана болды, Нұрсұлтан болды. Соның барлығын көрген адаммын, сондықтан мен жергілікті халықпын деп есептеймін. Бірақ мен қарап отырсам, жаңағы шежіре дегенде еске түсетін мынандай жағдай бар. Шежірем бойынша мен Киікбай деген атамыз, осы Атбасар ауданы қасындағы Сергеевка деген жерінде сол кісінің үлкен зираты бар. Біздің туыстарымыз, туғандарымыз барлығы соны тарихи дәлелдеп, соның басын көтеріп, үлкен бір кесене салынған. Атбасардың жанында Сергеевка деген жерде. Содан қарағанда мен жаңағы соған бағынсақ, мен негізі осы жердің коренноймын деп өзімді есептеймін. Өйткені менің атамның жатқан жері сол жерде. Енді содан кейінгі аумалы төкпелі заманда қазақтар қайда кетпеді?
қазақтардың жетпеген, бармаған жері жоқ. Сондай алмалы төкпелікті кезеңде біз ары бері ауып кеткен қазақ болғандықтан, ол жаңағы сіз айтқан шежіреде мен осы жердің коренной қазағымын деп есептеймін өзімді. Жаңағы атамның зиратының жатқанына сүйене отырып. Негізі шежіре деп өздеріңіз сұрадыңыздар ғой. Шежіре бойынша мен орта жүзбін, кереймін, керейдің ішінде Бақат, Ақтай Бақат деп айтамыз. Сол Ақтайдан тараған ұрпақтарымыз осында келіп, қазақ еліміздің дамуына үлес қосып жатырмыз, демографиясына үлес қосып жатырмыз. Осындай үлес қосатындардың саны әлде көбейе берсе екен, қазақтың саны көбейе берсе екен, шежірелерін біліп, мақтана берсе екен деген тілектеміз. Көп рахмет. Биік болсаңыз да аласарып, бізге келіп сұхбат беріп отқаныңызға көп рахмет айтамыз. Сіздерге де үлкен алғыс айтамын. Сіздердің де шығармашылық табыстарыңыз молая берсін. Осындай жаңағы қандастардың үлесін үлкен экрандарда көрсетіп, осы әр қандастың осындай бір елге, жерге сіңісіп кетуіне, осы жердің, осы елдің халқы болып көбеюіне үлестеріңізді қоса беріңіздер. Тағы да сіздерге шығармашылық табыс тілеймін. Тас кітапқа тарихын қашап жазып кеткен бабаларымыз өмір сүрген байтақ даланың тумасы бүгінде өз ісімен ұлы дала тарихын жазуға кірісіп кеткендей. 19 ғасырда өмір сүрген ағылшын жазушысы Джон Рейкин ұлы халықтар тарихын ісімен, сөзімен және өнерімен жазады деген сөзі тағы да еске түсіп тұр. Геотехникалық инженермен жасаған сұхбатымыз осымен тамам. Келесі кездескенше сау болыңыздар.